Сіздермен бірге болған Дензо Титан. Менің қасымда мына мен мал деген, сосын ЗС деген бір қуып кеткен балдар. Короче, солар. Біз бір блок ойнаймыз, короче. Мына қойлар бізге неше етіп жатыр. Ите жүрсек болады сияқты. Кеттік, әкесін тұрады. Бір блок, короче, біз даму керекпіз. Қойларды неше етіп жатыр. Мына жерде асқабақ шықты. Асқабақ сындырсаң, сиыр шыққанға. Әртүр ағаш сындырайын кетіп. Ой, құлап кетті. О, сен де сындыра беріңдер, мен қазір не істеп көре беремін. Ағаштан верстак жасай беремін. Мен верстак жасадым, енді крипер шығып қалсын тек. Крипер шықса бітті, біздің заттарымыз бәрі кетеді. Біз деген бір бірімізден көреміз. Сундукқа заттар салып қойдық та. Ей! Крипер! Өткізші. Крипер! Зомби, зомби, зомби! Ебай! Ебай. Тұра. Не қой, тупой кім соғып жүрген? Емес. Тупой, не үшеуміз бірге сындырып жатыр? Біреуін сындырыңдар. О, мен. Мен жерді үлкейте беремін. Мә, топырақ. Не, Ой, құдай, лақтырдым деп артқа жүріп кеткенсің ғой. Лақтырдың ба әйтеуір? Иә. Бірақ та өзінде ағаштар бар. Мынау ғой да жаңа сындырып жатқан. Супер сундук дейді. Супер сундук шығады осыдан кейін. Иә, иә. Ебай. Супер сундукта алмаздар шығады. Давай, давай. Мен шошып кеттім ғой. А, паук. Өлтірдім кетеді. Мына қотақ көтін көрсетеді. Өлтірдім. Ой, шошып кеттім мына қойшы. Е, ба, мына жерде миллион жануарлар. Бір қоя қалды. Бізді сыймай атсақ, бля. Үлкейту керек маған до конца. Жерді үлкейте беріңдер, бар, мен сындыра беремін. Бір қойып қалады өзін. Суп, сундук. Кет. Ал ағаш. Бар, салып қой тез сундукқа. Құлап, құлап кетіп қазір. Ой, үлкейтіңдер жерді. Бір табағымыз құлап кетті тауығымыз. Тоқ құлай берсін, жақсы, біз и так сыймай жатырмық. Мыналарға үй жасау керекпіз. Үй жасап тастайды. Жоқ, сен ең андай. Кет дейді. Ой, ебай, құлай бермей, бекет не қылған адам. Да, сундук сындырып алайық па? Татыр, иә, сындырып ал. Сындырып алдым. Ана, сосын ана сундукты, ана, блоктан әрі қойыңдаршы. Крипер шығып жарып жіберсе. Біттік біз. Ту, кім Сундукты алыс қойыңдаршы. Ебай, ішінде неше зат бар. Верстакты ары қарай қойыңдар. Мына жаққа қояйық, кел. Долбоебсың ба? Жап жақын қайтып қойып қойған еш. Қол екенсің. Әке, мына жерге қой. Сундук ішінде сундук болды ғой, салып қой сосқасын. Скелет жүр ғой, мал. Ауыраңыз. Бекет соғыс жүр. Ой, бля, алдыма тұрып алған да. Да, кирка не істейміз, кирка керек қой бізге. Кирка, кирка бар еді. Кирка керек. Бір тауық өліп, бір тауық құлап қалды. Болды, кетті, мен де салып қоямын. Ой, бля, қойып салып. Мында кирка бар, если что керек. Болып қалса. Верстак қасына қойып қойдыңдар ғой, да, болды. Алыста отырсын. Ой, сындыра беріңдер. Топырақ болса маған бере беріңдерші. Менде екі Е, топырақ. ба, кім шошқа шыққан ғой. Екі топырақ менде. Да, не сундукқа сала беріңдер топырақтарды. Маған керек топырақ. Неше топырақ жинадыңдар? Мен Екі ақ. О, мыналар неше етіп жатыр жаңа. Кім қора салады маған? Мен қора салып қоя берейін. Бен итіп тұру керек сияқты қайтадан. Екінші уровеньге келдік. Под землей. Уровень 2 дейді. 10-ға шейін бара аламыз, 10-ға шейін. 10-ға шейін барып ұтамыз, достар. Ал давай кеттік. Біз де не істейік? Забор салайық қойларымызға. Еба, заборға ағаш, мынандай ағаш Менде керек. кирка бар. Менде бар. Айтыршы. Аламыз, үшеу аламыз дейік. Үшеу ақ алғансың ғой. Мен де қоршай беремін. Бірінші қойларды салайық. Міне, мен қойларды да салып жатырмын. Сөйтіп салайық. Е, қойлар, блядь, алып тұрыңдаршы. Татыр, татыр, таза палка қайда, палка жасап алайық. Ой, палка мында екен. Палка жасаймыз, палка жасаймыз да, сосын жарым бе, анау кім салып қойған ана шеткі тасты? Мен. Тупой бе? Ей, жетпей қалады ғой ана. Мал ана үстіне мініп секіріп кетеді ғой, долбоеб. Мал. Қуады екен сол тас бізге керек қой пеш жасауға. О, қуасың ғой сен. Сындыр, давай. Киркамен. Ана қойдым мен, давай до конца салайық. Қойларды салу керек соның ішіне. Мыналарды сындыра бер. Құлап түстің бе? Иә. Ортасынан сындырмай шеш, бля, ағаш жоқ қой. Енді киркамен қалай сындырамыз, тупой. Сен қуасың ғой, бекет. Мынаны сындырып тастайық. Кирканы бер сен де. Монтыйда ғой міне бір кирка. О, бля, Монти. Екі кирка. Берші біреуін. Берші біреу маған. Аты, мен сындырайын, барыңдаршы. Жер болса жемеймін. О, уголь түсті. Уголь готов. Балта алып келіңдерші. Балта. О, бля, ананың бәрін сындырып алып қойсын. Ебать. Ебать. Сиырлар шығып отыр. Әртүр, ей, железо анау. Железо сындырмам. Как, как, енді не істеп тұрмын. Кирка жасап келейін. Болды, таспен кирка жасап келейін, ана құлап түсті. Әртүр. Железо бар бізде. Ана шошқаларды өлтіріп тастайық. Е, айырып жатқансың ғой. Ей! Кешір. Кешір, кешір дейді. Әртүр, әртүр. Толпый құлап түскен де. Әртүр дейсің. Анда екінші запасной кирка салып қояйыншы. Құлап кетті. Енді салып қоямын мен тастарды, мә. Мында бәрі бар. Ағаш керек па, сондықтан ала беріңдер. Ей, балтам қайда? Қайда кетіп жатсың? Сонда отырайын жатсың ба? Ей, не қайда? А, сонда. Аспа, Әртүр, ей, кім? Кеттік, кеттік, кеттік. Еба, жер түспей жатыр ғой, неге жер түспей жатыр екен? Пеш жасай беріңдерші. Еба, клин жануарлар, супер сундук кездеседі қазір. Сундук кездеседі, сундук, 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 сундук. Железалар шығып жатыр, железадан. Қошқалар, еба, клин, не бәле кетті. Е, кім мынау мал? Шошқан бәрін өлтірміз. Тамам лақтырып. Харам жоқ көтереміз. Енді екі железа пеш жасаңдаршы. Қазір мен жасайын. О, топырақ, бір топырақ берді ғой әйтеуір. Железалар Мен беріп пеш жатыр. жасадым. Еба, о, топырақ кетті. Мен, Дамир, пеш жасадым. Сундук. Кет. Мал. Не бар? О, керек қой қазір. Әттірсің. Дамир, мен не пеш Е, жасадым. мобтар шықпай жатыр ғой. Ебать, о, сундук тағы. Ой, бля. Е, мал! Білай, Тупой. қайтты. Құлауға құттай қалдым, малсың ба? Пеш жасадыңдар ма, ә? Иә, мен жасадым. Железоны кидіріп қойдым. Менікі железаны алып жерге қойып кетіп. Ей, Артур. Да, Мына кирка бар ғой мына ішінде. Міне, менде сундук көп қой. Міне, топырақ керек. Мал ма? Е, мынаны кім қойып қойған железоны? Мұнты қуасың ба? Мында кім железо қойып қойған? Тупой, железо қойып қойған да. Вау. Ол жібермеңдер осыдан, мал. Бля, ана іштен қойып қойған железо. Давай, ана сындыра беріңдерші железоны. Ана үстінде железоны сындырып тасташы. Еба, неше болып кетті мыналар? Ебать, ағашта да шықпай жатыр екен де. Мында екі жер бар ғой, кім тапқан ғой? Ой, бля, жер. Бля, достар, енді осыдан жалғасы ертең болады, достар, осы міне. Короче, бітті. Давайте. Ей, қоштасып қойыңдар деймін. Давай. Сау болыңыздар деймін. Давай, сен айт те кет. Давай. Давай деген не? Толып тұр ғой. Давай деген не? Железаны қойып қойған. Давай де. Ал, кет. Келесі бөлім шықсаң десеңдер, онда сендер осы видеоға 10 лайк жинап тастасын. Шығады. Давайте.